Біз күлмейтін нәрсеге күлеміз кейде. Өткенде бір Ерлан дейтін азамат бір биік жерде іс басқару кеңсесінде жаңағы жақсы лауазымға қол жеткізді. Соның резюмесіне қарап, бүкіл біздің әлеуметтік желі жаңағы жатып келіп мазақтады. Жұмысын даяшылықтан бастапты деп. Оны тұрған не бар екен? Мен ол жігітті сыртынан білемін, бір інілерім арқылы. Өзбекстаннан көшіп келген қандасымыз. Осыдан 15-20 жыл бұрын салтанат сарайында официант даяшы болып бастады. Содан көзге түсті. Өзінің жаңағы даяшылығын жеріне жеткізіп жұмыс істеген соң аспаздыққа қарай ауысты. Оның жеріне жеткен соң кәдімгі елдің басын тіл табысып, елдің басын құрап, сөзін өткізетін адам болған соң кішкентай топтың жетекшісі қылды. Ең сонда одан өтті. Өзіне жүктеген жауапкершілік міндеттің бәрін абыроймен атқарғаннан кейін өзі қазір бар ғой, жұмыс істейтін, анау берген тапсырманың аяғына шейін сапалы орындайтын адам табыла бермейді. Сол өзінің ісін көрсетті. Ең соңында анау президенттің іс басқармасының басқару бөлімінен бірақ шықты. Сол Ерлан дейтін азамат кезінде сол жаңағы даяшылықты, қазір жаргонмен айтты деп айып етпеңіздер, сол даяшылықты западло көретін болса, бір қор көретін болса, жүрдім бардым деп істетсе, осындай дәрежеге жетер ме? Білмеймін, жетпейді. Бізге де елдің бәрі таксист болып кетті деп жатамыз, таксистке де әртүрлі себеппен келеді. Жарайды, оның тереңінен өлмей қояқ, бірақ кейде сол таксисттің өз міндетін толық орындамай, клиентке жөндеп қызмет көрсетуді арсанап жататын адамдарды жоқ емес қой. Ең құрғанда өзің таксистігіңді жақсылап атқаруға болады ғой. Отырған кезде бір суын қоя саласың ба, влажный салфеткасын қоя саласың ба. Енді не нәрседен нәпақа таптың? Соны жетесіне жеткізіп орындашы. Кәсібилік сол. Абай айтады, байдың баласы кедей болса, ұрлық қылуға арланбайды дейді. Байға кірісуге арланатыны қалай дейді. Жетер жеріне дейін жеткізіп салудың дейді. Сәл ел қызмет көрсете сал. Соны арсанаудың қажеті жоқ. Осы ешкімге кеудесін бастырмаған түркі ағайын бар. Отар болмаған ел. Ол ұлттық намысы бір ойында бір хал ұлт болатын болса, түрік ағайын деп айтқан болар. Бірақ сол түрік сервизі деген кезде қазір әлем соған бір құрметпен қарайтын жағдайға жеткізді. Елдің бәрі айналып қойғанда жазда Анталияға қыдыруға кеткісі келеді. Неге десең, сервис сондай сапалы, жаныңызға жайлы, арзан, қарасаң сондай жаңа иіліп тұрады, бірақ иіліп тұрғанмен солар бір қор я болмаса бір қорқақ, аяқ асты болған халық емес. Шын соғыс керек болатын болса, шын намысқа шапқанда, олар жаңағы даяшының алжапқышын былай қойып, қолына қылыш алып кете алады. Сонда ар санамайтын нәрсені ар санауымыз, бір қорсынбайтын нәрсені қорсынуымыз. Ал нағыз қор көретін, мысалы үшін жемқорлық, ұрлық, сақсын жеу деген нәрсеге ұялмай, ал ұялатын нәрсеге ұялмай, ұялмайтын нәрсеге ұялуымыз. Абайдың өмір бойы алысып кеткен нәрсе, өмір бойы сынап кеткен нәрсесі біздің осы мінезіміз.